сәуір айында басы ағаштардың бәрі оянып өршіреп келе жатыр. Бұл кезде істелетін жұмыстардың біріншісі, ол егер мүмкіндігіміз болатын болса қалған жапырақтарды тазалап тастау, өйткені былтырғы жылы фототрис болсын, сосын оны бүкіл жерге түскен қалып кеткен алмаларды, қалдықтарын және жапырақтарды тазалап тастаңыз дұрыс, өйткені бүкіл инфекция сол жерлерде сақталады. Ертең мысалы жаңбыр жауады тұр, мысалы жаңбыр жауған кезде сол жаңбыр арқылы жоғарырап капиллярлар арқылы жоғарырап көтеріп оны зақымдайтын болады ағаштарды. Ол ең бірінші мәселе. Осыны жасаған абзал. Одан кейін